Тойдың әншісі, я болмаса сахнаның әншісі деп бөлуге болмайды қазіргі заманда. Жалпы тойда болған халық, ол концертке де келетін халық. Сонда тойда халықтың деңгейі төмен деп айтуға бола ма? Өзіңіз ойлаңызшы. Қаншама біздің жақсыларымыздың, аналарымыздың 80 жылдығы, 90 жылдығы, 100 жасы, алтын тойы, күміс тойы, сонда сол тойдағы біздің асыл аналарымыз, 10 бала көтерген біздің алтын аналарымыз, сонда олардың деңгейі төмен бе? Неге біз о жерге барғанымызды намыс деп санауымыз керек? Неге тойдың әншісі деп бөлуіміз керек? Жалпы Роза апамыздың әңгімесі дұрыс әңгіме емес. Мен айтып кетейін, әркімнің өзінің ойы болады. Ол кісі де тойға барып өлең айтып жүр. Мен айтып кетейін, өз көзіммен көрдім талай тойда. Онда біз де сөйтіп айтайық, сіз тойдың әншісісіз деп айтайық онда. Жалпы жастарға